Путинге қарсы шыққан Борис Надеждин шын мәнінде қарсылас бола ала ма? Әлде ол ойыншық саясаткер ме? 105 мың қол жинаған оның кандидаттығын орталық сайлау комиссиясы тіркеу-тіркемеуді 10 ақпанда шешеді. Ол арнайы операцияға қарсылық білдірген алғашқы үміткер. 60 жаста Ташкентте дүниеге келген, бірақ бар өмірін ресейлік Долгопрудный қаласында өткізген. Мамандығы физик теоретик. Ең қызығы, ол 2012 жылғы президент сайлауында Владимир Путиннің штаб пәтерінде бақылаушылар құрамында болған. Саясаткердің айтуынша, осылайша ол таза сайлау үшін жобасы аясында сайлауды бақылағысы келіпті. Ал сайлау алды бағдарламасының негізгі тезистері саяси тұтқындарды босату, арнайы операцияны аяқтау, мобилизацияланғандарды үйіне қайтару, көршілермен және дамыған елдермен қарым-қатынасты қалпына келтіру. Бірақ кейбір сарапшы оның шынайы кандидат екеніне күмәнмен қарайды. Оны либералдардың көбірек дауысын алу үшін әдейі қойып отыр деген теория тараған. Пропагандалық бақ оны соғысқа қарсы шыққан үшін қамау керек деп отыр. Ал оппозиция күмәнмен қарайды. Ақыры не болатынын күтейік. Әшкере телеграм арнасына жазылыңыз. Барлық